Саламатсыздар ма? Төртінші дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы мәліметтер қорын басқару жүйелері. Бүгінгі дәрісте қарастырылатын негізгі сұрақтар. Бірінші, мәліметтер қорын басқару жүйелері ұғымы. Екінші, мәліметтер қорын басқару жүйелері түрлері. Өте үлкен көлемді мәліметтерді сақтау, өңдеу және іздеу үшін компьютерде арнайы бағдарламалар қолданылады. Мұндай бағдарламалар мәліметтер қорын басқару жүйелері деп аталады. Қысқаша біздер МКБЖ деп белгілейміз, алдағы уақытта осындай белгілеу арқылы қолданатын боламыз. Мәліметтер қорын басқару жүйесі дегеніміз бағдарламалық жабдық. Оның көмегімен мәліметтер қоры құрылады, соның негізінде ақпаратты іздеу жүйесі құрылады және жұмыс жасайды. Ақпаратты іздеу жүйесі дегеніміз мәліметтер қорының жиынтығы және оларға қызмет көрсетуші бағдарламалар. Әлемде көптеген мәліметтер қорын басқару жүйелері бар. Олардың әр түрлі объектілермен, әр түрлі жұмыс істеу мүмкіндігімен, пайдаланушыларға әр түрлі функциялар мен жабдықтар ұсынатындығына қарамастан, мәліметтер қорын басқару жүйелерінің көбі ортақ негізгі түсініктердің тұрақты кешеніне негізделеді. Яғни бұл жерде айтылып тұрған ой, мәліметтер қоры қаншалықты көп болса да, олардың атқаратын қызметтері әр түрлі болса да, барлығына ортақ негізгі ұғымдар бар. Бұл бізге бір жүйені қарастырып, оның түсініктерін, әдістерін және тәсілдерін мәліметтер қорын басқару жүйесінің барлық класына жалпылауға мүмкіндік береді. Яғни, қандай да бір мәліметтер қорын басқару жүйесі бағдарламасының қызметін толық меңгеріп алсақ, кез келген басқа да мәліметтер қорын басқару жүйесін біз оңай меңгеріп кетеміз дегенді білдіреді. Яғни, общий барлығына ортақ принцип біреу, қызметтерінде сәл ғана ерекшеліктер, айырмашылықтар болуы мүмкін. Қолдану түріне байланысты мәліметтер қорын басқару жүйелері дербес және көпшілік қолданушы деп екіге бөлінеді. Дербес мәліметтер қорын басқару жүйесі бір компьютерде жұмыс жасайтын жергілікті мәліметтер қорын құруды қамтамасыз етеді. Мұндай мәліметтер қорын басқару жүйелеріне, мысал ретінде Paradox, DBase, FoxPro, Microsoft Access тағы басқаларды жатқызуға болады. Ал көпшілік қолданушы мәліметтер қорын басқару жүйелері клиент-сервер архитектурасында жұмыс істейтін ақпараттық жүйелерді құруға мүмкіндік береді. Алдыңғы сабақтарымызда біздер жалпы ақпараттық жүйелердің архитектурасын өткен кезде айтқан болатынбыз клиент-сервер архитектурасының жұмысы туралы. Осындай көпшілік қолданушы мәліметтер қорын басқару жүйелері осындай архитектура бойынша жұмыс жасайды. Мұндай мәліметтер қорын басқару жүйелеріне, мысал ретінде Oracle, Interbase, SQL Server тағы басқаларды жатқызуға болады. Мәліметтер қорын басқару жүйесі бағдарламалардың келесі негізгі түрлері жатады. Басқару жүйелерінің түрлерін, яғни жіктеуге болады. Біріншісі толық қызметті мәліметтер қорын басқару жүйесі, екінші мәліметтер қоры серверлері, үшінші мәліметтер қоры клиенттері, төртінші мәліметтер қорымен жұмыс істеу бағдарламаларын жасау құралдары. Енді осылардың әрқайсына жеке-жеке тоқталып өтетін болсақ, толық қызметті мәліметтер қорын басқару жүйесі. Бұлар алдымен үлкен машиналарға арналып, кейіннен мини-машиналар мен дербес компьютерлерге арналып пайда болған дәстүрлі МКБЖ болып табылады. Барлық мәліметтер қорын басқару жүйелерінің арасында қазіргі заманғы толық қызметті мәліметтер қорын басқару жүйелері саны жағынан көп және өзінің мүмкіндіктері бойынша аса қуатты болып табылады. Толық қызметті мәліметтер қорын басқару жүйелеріне, мысал ретінде, Clarion Database Developer, Database, Dataflex,
DBS, Access, Fox Pro, тағы басқаларды осындай пакеттерді жатқызуға болады. Әдетте толық қызметті мәліметтер қорын басқару жүйесін меню командалары арқылы мәліметтер қорымен негізгі әрекеттерді орындауға мүмкіндік беретін дамыған интерфейсі болады. Бұл интерфейс кестелердің құрылымын құрып, түрлендіруге, мәліметтерді енгізуге, сұраныстарды құрастыруға, есеп берулерді әзірлеуге, оларды басып шығаруға және тағы басқа сұраныстар мен есеп берулерді құрастыру үшін программалаудың қажеті жоқ, оның орнына Куби тілін қолданған ыңғайлы. Яғни, ыңғайлы интерфейс болғаннан кейін ол жерде дайын командалар арқылы осындай көп деген әрекеттерді орындауға болады. Толық қызметті мәліметтер қорын басқару жүйелеріне кәсіби құрастырушыларға арналған программалы құралдар да кіреді. Келесі түрі мәліметтер қоры серверлері дедік. Мәліметтер қоры серверлері желілерде мәліметтерді өңдеу орталықтарын құруға арналған. Қазіргі кезде мәліметтер қорларының бұл тобының саны да біртіндеп артуда, яғни серверлердің. Мәліметтер қоры серверлері басқа программалар сұратқан, яғни клиенттер сұратқан мәліметтерді басқару қызметтерін SQL операторларының көмегімен жүзеге асырады. Яғни клиент компьютер серверге сұраныс жібереді. Сервер осы сұранысты өңдейді SQL операторларының көмегімен және оны қайтадан жауап ретінде клиентке қайтарады. Мынадай программалар, келесі көрсетілген бағдарламалар мәліметтер қоры серверлерінің мысалы болып табылады. NetWay SQL, MS SQL Server, Interbase, тағы басқа. Жалпы жағдайда мәліметтер қоры серверлері үшін клиенттік программалар ретінде әртүрлі программалар қолданылуы мүмкін. Мысалы, толық қызметті мәліметтер қорын басқару жүйесі, электронды кестелер, мәтіндік процессорлар, электронды почта бағдарламалар және тағы басқа. Бұл жағдайда клиент-сервер жұбының элементтері бір немесе бірнеше программалы жабдықтың өндірушілеріне жатуы мүмкін. Көп қызметтік мәліметтер қорын басқару жүйесінің бірі сервер ролін атқарып, ал екіншісі клиент ролін атқару мүмкін. Яғни сервер ролінде басқа фирманың компьютері программалық өнімі болуы мүмкін. Және клиент ретінде басқа фирманың программалық өнімі болуы мүмкін. Мысалы, SQL сервер мәліметтер қоры сервері үшін клиенттік программалар ретінде мына төменде көрсетілген бірнеше мәліметтер қорын басқару жүйелерінің кез келгенін қолдана алады. Мәліметтер қорларымен жұмыс істеу программаларын жасау құралдары келесі бағдарламалардың әр алуан түрлерін құрастыруда қолдануы мүмкін. Мұндай программалар клиенттік бағдарламалар, мәліметтер қоры серверлері мен олардың жекелеген компоненттері, пайдаланушылардың қосымшалары. Бірінші және екінші түрдегі бағдарламалар саны жағынан аздау болып келеді, себебі олар негізінен жүйелі программистерге арналған. Үшінші түрдегі пакеттер, яғни пайдаланушылардың қосымшалары көп деп саналуда. Алайда олардың саны толық қызметтік мәліметтер қорын басқару жүйелеріне қарағанда аз болып есептеледі. Жоғарыда аталған құралдармен қатар мәліметтерді басқару мен мәліметтер қорына қызмет көрсетуді ұйымдастыруға арнап түрлі қосымша құралдар қолданылуы мүмкін. Мысалы, транзакциялар мониторлары. Енді мәліметтер қорын басқару жүйесінің негізгі үш функциясын атап өтейік. Бірінші, мәліметтерді анықтау. Яғни,
Мәліметтер қорында қандай ақпараттар сақталатындығын анықтай аласыз. Мәліметтер құрылымын және типін, сонымен қатар бұл мәліметтер бір-бірімен қалай байланысқандығын көрсете аласыз. Кейбір жағдайда мәліметтерді тексеру форматы мен критерийінде беруге болады. Екінші функциясы – мәліметтерді өңдеу. Мәліметтерді өңдеу, яғни мәліметтерді әр түрлі тәсілдермен өңдеуге болады. Мәліметтерді онымен байланысқан басқа бір ақпаратпен байланыстырып, нәтиже мәнін есептеуге болады. Үшінші – мәліметтерді басқару. Мәліметтерді басқаруда мәліметтермен кім танысуына болатындығын көрсетіп, оларды өшіріп немесе жаңа ақпарат қосуға болады. Сонымен қатар, мәліметтерді ұжымдық қолдану ережелерін анықтауға болады. Бір қорда, яғни бір мәліметтер қорында орналасқан мәліметтер өзара қисынды байланысқан болу керек. Бұл нақты параметрлері, қасиеттері бойынша, яғни бір-біріне қатысымының қарым-қатынасының белгілері бойынша деректерді, яғни мәліметтерді біріктіру жолымен іске асырылады. Көптеген мәліметтер қорын басқару жүйелерінде қосымшаларды жасауға арналған біріктіріп орнатылған программалау тілдері болады. Біріктіріп деген, яғни құрамында, встроенный деп айтамыз орысша, құрамында өзінің программалау тілдері болады. Бұл қосымшалар .exe файлдар тәрізді мәліметтер қорымен дербес түрде, немесе сол мәліметтер қорын басқару жүйесінің құрамында жұмыс істеуі мүмкін. Барлық мәліметтер қорына белгілі бір талаптар қойылады. Ол мынадай, яғни мәліметтер қоры төмендегідей талаптарды қанағаттандырады. Бірінші, мәліметтер тәуелсіздігі. Бұл принципті екі жақтан анықтауға болады. Бірінші, яғни А, мәліметтер өзгертілгенде осы мәліметтерге қолданылған программа өзгертілуі міндетті емес. Екінші, Ә, мәліметтер қорымен жұмыс жасайтын барлық программа басқа программадағы өзгертулерден оқшауланған болуы тиіс. Яғни бұл бізде бірінші мәліметтер тәуелсіздігі. Екінші, мәліметтер қорында мәліметтер мүмкіндігінше қайталанбау тиіс. Яғни артық мәлімет болмайтындай етіп сақтауды ұйымдастыру керек. Жалпы мәліметтер қорымен жұмыс жасау барысында біздер кілттік өріс дегенді қолданамыз. Осы кілттік өріс мәліметтердің, яғни жазбалардың қайталанбауын болдыру үшін қолданылады. Үшінші, жан-жақты байланысты орнату және қолдау. Мұндай байланыстар қандай да бір файлды әр түрлі қолданбалы программалардан шақыруды ұйымдастырады. Төртінші, үзіліссіз дамытылуы, яғни барлық уақытта мәліметтер өзгертіліп және кеңейтіліп отыру мүмкіндігі бар. Бесінші, мейлінше аз шығындану, яғни жадыдан көп орын алмау. Осындай 5 түрлі талап қойылады мәліметтер қорын құру барысында, мүмкіндігінше осы талаптарды сақтай отырып жұмыс жасауымыз керек. Енді мына жерде сіздерге бақылау сұрақтары берілген. Осы бақылау сұрақтарына жауап бересіздер. Бұл сұрақтарға жауап беру үшін дәріспен қатар қосымша әдебиеттен материалдар қарайсыздар. Назарларыңызға рахмет.